Армыстар эфирде түнгі жаңалықтар топтамасы, студияда Мирлан Алтынбек. Қар басқан көпқабатты тұрғын үй аулаларын тазартуға кім жауапты? Бүгін біздің редакциямызға 11-ші ықшам аудандағы нөмірі 80-ші үйдің тұрғындары хабарласты. Қыс түскелі аулаларының қары аршылмаған. Көлік түгілі адам аяғын алып жүру мүмкін емес. Қалалық тұрғын үй инспекциясындағылар болса, тұрғындардың өз қамсыздығынан зардап шегіп отырғандарын жеткізді. Әсел Салимова тарқатады. Зейнеткер Владимир Салатовка 11-ші ықшам аудандағы көпқабатты номер 83 үй тұрғыны. Ауласы қыс басталғалы қардан тазартылмаған. Егде жастағы ер адамға омбылаған көлігін ауладан айдап шығу қиынға соғат. Сондықтан қолына күрек ұстауға мәжбүр. Көпқабатты тұрғын үйдің ауласын қардан тазартып шығуға әрине бір өзінің күш қайраты жетпейді. Арнайы техниканың көмегі қажет дейді ол. Очень тяжело выезжать. Лопаты не у всех есть. Қар жауғаннан кейін көлікті шығару қиын. Қарды күрекпен аршимын. Көлігім қарға батып қалса, көршілерімнің бірі итеріп, бірі көлігімен сүйреп шығарып жібереді. Жауапты мекемелер жұмыс жасау керек қой. Ақша жинап, қардан тазартушы көлік жалдаймыз десе, оған да көнемін. Көліктерін қардан шығарамын деп жүріп, жұмыстан кешігетіндері көп мұнда. Ал қардың асты көктайғақ. Тұрғындар балалар мен қариялар үшін алаңдаулы. Себебі мұзға тайып құлап, бір жерлерін майып қылып жатқандары жетерлік. Бұрада адамдардың өздері проблем создавать етіп тұтқан. Мысаға қарап отсаң, әрқайсысы күрекпен аршып, ұялмаса машина жалдап алып соғуға болады. Өздеріне өздері проблем создавать етіп тұтқан. А мен мысаға, мен жаңыз өзім не істеймін, ана кісі не істейді, әне ашып жатыр. Да, қиын шығу машинамен. Қар көп, да. Даже білмеймін мен. Кім тазарту керек? Служба, наверное, какие-нибудь, кто должен. Мен оған не істейді, мен істелмейді бұған. Ауланың ішіндегі автогрейдер кіре алмайды. Погрузчик кіре алмайды. Кіргенде де қазір әрқайсысы машинасын қойып кетеді. Біреу даже как стоянка қойып кеткен мысалға. Оны алдыра алмайсың сен. Біреудің машинасын қалай қозғайсың сен? Көпқабатты үй тұрғындары өз қамсыздығынан зардап шегіп жатыр. Өйткені көпқабатты үй аулаларының тазалығына пәтер иелері кооперативі, үй басқарушысы, кондоминиум және тұрғындардың өздері жауапты. Қалалық тұрғын үй инспекциясындағылар осылай дейді. Согласно правил благоустройства территорий городов и населенных пунктов. Ақтөбе облыстық мәслихатының 2012 жылғы 21-ші қарашадағы нөмірі 71-ші шешіміне сәйкес қыс мезгілінде тұрғын үйлер мен жеке ғимараттардың кондоминиум басшылары мен өкілдері ауладан бастап жол бойына дейінгі аумақты өздері тазарту керек. Көктайғақ болған жағдайда құм төсеулері қажет. Көпқабатты үйлердің шатырын қардан тазарту, мұздарын түсіру де тұрғындар мен пәтер иелері кооперативінің өз міндеттері. Әсел Салимова, Алексей Уразов, Тәулік. Нұрақтөбе ауданында жаңа мектептің төбесін жапқан құрылысшыларға бірнеше ай бойы жалақы төленбеген. Бүгін олар шағымдарымен біздің редакциямызға келді. Күнкөріске жаратар ақша таппай қалған жұмысшылар іске еңбек инспекциясының араласқанын қалайды. Ал жұмысшы күшін жалдаған мердігер мекеме кешіктіргеніміз болмаса, еңбек ақыларын төлейміз деп отыр. Жанар Датқызы тарқатады. Нұрақтөбе ауданындағы мектептің төбесін жабуға Ақтөбе электросетстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігі тапсырыс берген. Қарашаның 16-сында кірісіп, құрылысшылар жұмысты 28-ші желтоқсан күні 100% орындап тапсырды. Жалдаған жұмысшыларына серіктестік әлі бір тиында төлемеген. Ноябрьдің 16 күн басадық жұмысты. 903 квадраты. Келістік, содан бері созды жұмысты. Күндертін дейді. Созып. Содан айтып неде Новый годта бітірдік, кейін Новый годтан кейін жұмысымыз. Енді содан бері жүріп күндерден ақшаны. Обещать етеді, ертең кел, арғыны кел дейді, ақша жоқ. Келісім шарттардың бәрі отырылды, тұрғызылды, қағаздардың бәрі бар. Келісім шарт бар, тапсырылды жұмыс. Бізде болды, онымен содан кейін келісім шартқа қол қоямыз, документтерді анау мынау деп алып кетті біздің бригадирлерден. Олар мүмкін алданған шығар, мүмкін мен білмейді де шығармын ол жағын. Ақша да жоқ, ертең күнде ертең өзіміз квартирадамыз. Квартирадан қуып жатыр, екі ай болды, бала шағамыз далада жүр. Қаншаға жалдап жатырсыз? 20 мыңға. Бала шағамыз бар, иә? Үш балам бар. Әйелім жұмыссыз, өзім де жұмыс жоқ. Жиналғандардың сөзінше мектептің төбесі 902 шаршы метрді құрайды, әр шаршы метр үшін келісілген баға 1300 теңге. Жұмысқа қабылданар алдында қауіпсіздік техникасы туралы құжатқа қол қойылған. Келісім шартта бар, алайда құжаттың екінші данасын мердігер мекеме жұмысшыларға бермеген. Құрылысты қысқа мерзімнің ішінде аяқтау үшін күні-түн аянбай еңбек еттік деген азаматтар қазір ақшадан тарлық көріп отыр.
Ситида школдың төбесін жаптық. Біз алты бала болды. Декабрдың 28-інде бітірдік. Содан бері сүйрек батқан осы, ерден төлейміз, бүгін төлейміз деп. Ақтөбе электросетстрой жауапкершілігі шектеулі серіктестігі басшылығы болса, есепшот фактураның болмауы жалақының кешіктіруге себеп деп ақталды. Құжаттар реттелген бойда мекеме жұмысшылар алдындағы қарызынан құтылуға әзір. Диас Контракшн деген организация бізде жұмысшы саған раз. Нұрақтөбе елді мекенде салынатқан 1200 орындық мектепте төбе жабындыларын жасады. Документ жағы дұрыс болмағандан кешіктірілді ақша. Қалай документация бәрін бұғалтерия нормально тапсырады, содан кейін ақшасын алады. Облыста жұмысшыларының жалақысын кешіктіріп жатқан мекемелер баршылық, облыстық еңбек инспекциясының мәліметіне сай қарыз 33 миллион теңгеге жуық. Жұмысшыларына дер кезінде еңбек ақысын төлемей отырған компанияларының арасында Oil Technogroup, Ақтөбе Мұнайгаз Сервис секілді ірі кәсіпорындарда бар. Жанар Датқызы, Әлімжан Молдабеков, Тәулік. Ақтөбелік жастар тәуелсіздіктің 25 жылдығына орай елде 25 игі іс атқару туралы бастама көтерді. Олар бүгін менің жетістігім, тәуелсіздігімнің жетістігі атты өңіраралық жастар форумында қазақстандық қыз-жігіттерді акцияға қосылуға шақырды. Форумға мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіхалықова мен облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қатысты. Форумға Ақтөбе, Атырау, Маңғыстау, Қызылорда және Батыс Қазақстан облыстарының жастары жиналды. Көршілес Орынбор облысынан делегация бар. Аймақ басшысы Бердібек Сапарбаев елімізде жастардың жан-жақты дамуы үшін қолайлы жағдайлар жасалғанын айтып, қыз-жігіттерді елдің дамуына біліммен, еңбекпен үлес қосуға шақырды. Жас достар, сіздердің алдарыңызда үлкен мүмкіншілік бар, мүмкін болашақ бар. Сондықтан сіздердің ең негізгі міндеттеріңіз қазіргі заманның талабына сай білім, тәрбие алып, басқа мемлекеттердегі тұрып атқан өздеріңіздің құрбыларыңыздан, құрдастарыңыздан қалмасын деген, уақыт деген тез өтіп кетеді. Сондықтан қазіргі барлық мүмкіншілікті пайдаланып, мына еліміздің болашағы үшін, еліміздің дамуы үшін білім алып, еңбек ету керек. Жастар саясатын жүргізуге былтыр біздің республикада 4 миллиард теңге жаратылған. Болашақ, жасыл ел дипломмен ауылға серпін бағдарламалары сәтті іске асырылып жатыр. 10 жылдың ішінде 11 мыңнан астам қыз-жігіт болашақ бағдарламасы бойынша шетелде білім алып келді. 200 мыңнан астам жас жасыл ел жасағында еңбек етті. Дипломмен ауылға жобасы бойынша 37 мың жас маман ауылдарға жол тартты. 8 мыңнан астамы серпін бағдарламасының гранттарына қол жеткізді. Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев жастардың жазампас күшіне әрдайым сенім артады. Қазақстанның қазіргі заманға сай қарыштап дамуы мен басты шарт ретінде қабылдайды. Біз жастардың жарқын күш жігері, яғни бәсекеге қабілетті адами капитал арқылы дамудың дара жолы Қазақстан 2050 стратегиясында белгілеген мақсаттарға қол жеткізе аламыз. Форум соңында ақтөбелік жастар замандастарына үндеу тастады. Тәуелсіздіктің 25 жылдығында жыл бойы елде спортсыз бір күн жоқ, 25 қайырымды іс, экотренд, болашақтың 25 идеясы, бабалар ізімен секілді ғылыми, экологиялық, қайырымдылық, мәдени, спорт марафондарын өткізуді ұсынды. Үндеу барысында біз форум қатысушылары атынан, жалпы өңіраралық жастар форумының қатысушылары атынан барша қазақстандық жастарды еліміздің болашағы жолында аянбай еңбек етіп күш біріктіруге шақырамын. Сонымен қатар осындай бас қосуды Қазақстанның оңтүстік, солтүстік, шығыс аймақтарында ұйымдастырып, қорытындысын 16 желтоқсан қарсаңында елордамыз Астана қаласында ұйымдастыруды біз ұсынамыз. Жастардың бұл бастамасын облыс әкімі Бердібек Сапарбаев қолдады. Гүлвира Сейтенова, Сергей Калашников, Тәулік. Қалада ақпараттық өндірістік орталығы республикалық мемлекеттік кәсіпорнының филиалы ашылды. Мекеме Қазақстан Республикасы Ішкі істер министрлігіне бағынышты. Бұл орталықта батыс аймақтар мен Қостанай облысының тұрғындарына төлқұжаттар мен жеке куәліктері әзірленетін болады. Осындай орталық қазіргі таңда Алматыда, Шымкентте, мына біздің Ақтөбеде үшінші болып ашылып отыр. Бұл енді мынау біздің қалалықтарға, оның ішінде Ақтөбе облысының, оған қосымша мына біздің көрші Батыс Қазақстан, Атырау, Маңғыстау облыстарына үлкен көмек деп біз есептейміз.
Филиалда Астанадан бейінді оқудан өткен 40-қа жуық маман қызмет етеді. Орталық жеке басты куәландыратын құжаттарды дайындау және беру мерзімдерін қысқарту мақсатында ашылып отыр. Күн сайын мұнда 500-800 төлқұжат пен 2000-ға жуық жеке куәлігі дайындалатын болады. Айта кетейік, Астана мен Алматыдан бөлек ақпараттық өндірістік орталықтың тағы бір филиалы былтыр Шымкент қаласында да ашылған болатын. Хабарымыз жалғастырамыз. Облыстың криминогенді жағдай тұрақты. 2015 жылы толқулар мен әлеуметтік шиеленістерге жол берілген жоқ. Бұл туралы бүгін аймақ басшысының қатысуымен өз ведомствосында шұғыл жиналыс өткізген ішкі істер департаментінің басшысы Мақсұтхан Әбіләзімов айтты. Қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында криминогендік ахуалды талдау және оның әрі қарай дамуын болжау жұмыстың тиімділігін арттыруға қылмысқа қарсы іс-қимылдың жаңа нысандары мен әдістерін ізденуге және полиция туралы заңмен көзделген жеке құрамға қойылатын талаптарды қатаңдандыруға негізгі күштерді шоғырландыру тұрақты түрде жүргізіліп отырғанын айта кету керек. Облыстың бас полицейінің мәліметі бойынша өткен жылы Ақтөбеде 15 мыңнан астам қылмыс тіркелген. Аса ауыр қылмыстар саны 33%, ауыр қылмыстар 2,16%, ал орташа ауыр қылмыстар саны 17%-ға қысқарған. Қылмыстарды ашу көрсеткіші 54%-ға өсті. Дегенмен, пәтер, мал және көлік ұрлықтарын ашу көрсеткіші нашар. Мақсұтхан Әбіләзімов сол үшін криминалдық полиция басқармасының бастығын сөкті. Жедел қызметкерлердің кәсібилігіне сын айтты. Шартты түрде бас бостандығынан айырылғандар саны өткен жылы 45%-ға артты. Сәйкесінше қылмыстық кодекске енгізілген өзгертулер мен толықтырулардан соң темір торға қамалғандар қатар азайды. Облыста абақтыдан 1100-ден астам адам бостандыққа шығарылды. Бұл туралы өткен жылғы атқарған жұмыстар туралы есеп беру жиынында қылмыстық атқару жүйесі департаменті басшылығы мәлім етті. Істі болғандарды бақылап, оларды тәрбиелейтін мекеме қызметкерлері бүгін 2015 жылды қорытындылады. Қазіргі күні облыстағы 4 түзету мекемесінде 1700-ден астам адам жазасын өтеп жатыр. Қылмыстық атқару жүйесі департаментінің мәліметіне сүйенсек, былтыр қылмыстық кодекс, қылмыстық атқару, қылмыстық процессуалдық заңнамалар мен әкімшілік кодекске енгізілген өзгерістер мен толықтырулардан соң 1138 адам бостандыққа шығарылды. Бұл 2014 жылмен салыстырғанда 71%-ға көп. Осылайша азық-түлік пен коммуналдық төлемдер азайып, бюджет қаржысы үнемделді. 2015 жылы төтенше жағдайлар болған жоқ. Сотталғандардың арасында онда ешқандай төтенше жағдай болған жоқ. Енді биылғы жылы біз 60 миллионға жақын ақша үнемделді. Өйткені 2015 жылы қылмыстық атқару кодексі, қылмыстық кодекс солар өзгеріп, соның негізінде көптеген сотталғандар уақытынан бұрын босатылды заң аясында. Биылғы жылы 20-ға жуық сотталған босатылды. Өткен жылы 160 сотталушы айыппұл төлеп бостандыққа шыққан. Олар мемлекетке 45 миллион 700 мың теңге кіріс түсірді. Ал 2014 жылы мұндай кіріс мүлде болмаған. Бұл есеп беру жиынында қылмыстық атқару жүйесі комитеті төрағасының орынбасары Мирам Аюбаев қатысқан болатын. Ол осындағы департамент бастығы Ернат Ақылжановқа қылмыстық атқару жүйесінің туын табыс етті. Қазақстан Республикасына қызмет етемін. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың қаулысына сәйкес қылмыстық атқару жүйесінің туы алғаш рет жасалып еліміздің барлық өңіріне таратылды. Алтынай Сағындықова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Бүгін елдің мемлекеттік хатшысы Гүлшара Әбдіқалықова зауыттарды аралап өңірдің өндірісімен танысты. Облыс әкімі Бердібек Сапарбаевпен бірге тау-кен саласы үшін әртүрлі бекіту бұйымдарын шығаратын Каспий Плюс жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне бас сұқты. Зауыт жұмысшыларымен кездесіп, олар шығарып жатқан өнім сапасына назар аударды. Кәсіпорында темір бетон құрастырылмаларына да қажетті құрал жабдықтар жасалады. Өндіріс орнының өз арнайы технологиясы бар. Өнім өндіруге қолданылатын шикізат та отандық. Өткен күннің басты жаңалықтары осындай. Осы және өзгеде хабарларымызды rika.tv.kz сайтынан біле аласыздар. Амандықта жүздескенше.